құрметті Бақжан Абдырұлы, құрметті үкімет мүшелері. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің нақты көлем индексі 9 айда 102% құрады. Оның ішінде өсімдік шаруашылығында 100,5%, мал шаруашылығында 104%. Ал жылдық жоспар 103,6% болатын. Қарқынның төмендеуі негізгі астық себетін өңірлердің ауа райына байланысты егін жинауды кеш бастауынан орын алып отыр. Былтыр 1 қазанға 98,8% егін жиналса, биыл 84,6% ғана жиналды. Жалпы жылдың қорытындысы бойынша осы жағдайды түзеу жоспарланып отыр. Мал шаруашылығы өнімінің өндірісі 4%-ға ұлғайды. Жануарлардың негізгі түрлерінің мал басы орта есеппен 5,3%-ға және ет өндірісі 4,3%-ға, сүт 3,3%-ға өсті. Тамақ өнімдерінің өндірісі аталған кезеңде 3,3%-ға артты. Өсімге қарамастан тамақ өнімдерін өндіру көлемі төмендеген өңірлерде бар. Атап айтқанда, бұл көлем Жамбыл облысында 17,9%-ға, Ақтөбе облысында 10,9%-ға және Маңғыстау облысында 4%-ға азайған. Сусындар өндірісі өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 0,7%-ға төмендеген, жылдың жоспары 3%. Өндірістің төмендеуі Қызылорда облысында 50%-ды, Шығыс Қазақстан облысында 28,4%-ды, Түркістан облысында 17,4%-ды, Алматы және Ақмола облыстарында 9%-ды, Маңғыстау облысында 6,9%-ды, Ақтөбе облысында 4,5%-ды, Алматы қаласында 2,7%-ды құрады. Республикалық бюджетті орындалу 2008 жылы республикалық бюджеттен министрлікке 355,6 миллиард теңге бөлінді. Есептік кезеңінде жоспар бойынша 288,2 миллиард теңгені игеру қажет болатын. Оның 287,5 миллиард теңгесі, немесе жоспардың 99,8% нақты игерілді. Баяндама аяқталды. Назарларыңызға рахмет.